s один е шесттегі ерік қандай кеше navi чемпион болды құтты болсын navи лучший мен білемін ғой dиmple simple dimple sanдвичта тұрсам бүтіп көз алдымда флешкалар жарылып жатыр ғой мын и ол жаққа қазақша тілді енгізу как то андай ерсіс естіледі бийтіп жеңші мына әкеңнің аузы мажорда дег бұл составқа ешкім сенбеген біртүрлі вообще монусыға обидно болды отак старался ол германиядан қазақстанға дейін сым тарту ғой ал navi симпleсыз чемпион болды е, типа сұрақ симпл керек па бізге деген ассалаумағалейкум спорт сүйер қауым футбол сүйер қауым киберспорт қауым киберспорт <gibersport> қауым дейтін әңгіе кс сүйер қауым иә <tine>, <gibersport> ассалаумағалейкум <қауым> yeah. футбол сүйер қауым спорт сүйер қауым киберспорт сүйер көрермен барлығыңызға сәлем амансыздар ма сіздермен бірге тағы да инсайт подкаст сіздердің тұрақты жүргізушілеріңіз мен аңсаған және менің досым ерік нияз Киэстің ешқандай хабар жоқ және бүгін бізде қонақта қазақ рэпінің атасы ә, менің ең сүйікті исполнителім ыіі ә, райд підене деп айтушы еді ғой короче күшті текст жазатын кстан ә, жақсы уровеньде скаутпен любойын алып тастайтын скаут пешка скаут пешкаеде ойнайтын футболда сд фэмили ойыншысы менің досым делакур е, -е, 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 -е актер деп айта актер ә, ә, дәстүр фильмінде ә, ермектің, ң, досын Досы. ойнаған сабақтан қашып кеткен де бізде көрермендер бар ііі көрермендер егер сұрақ қойып отырса бүйтіп шапалау ұрып сөйтіп немесе астына субтитрмен жібереміз если что сендер өз өзіңізбен сөйлесіп отыр деп иә бүгін бізде екінші ға, шығарылым ға, бұл шығарылымды біз жартылай футболға және жартылай өзіміздің өзіміздің де екеуміздің сүйікті ойынымызға бөлеміз ерік ренжіме давай кеше ғана кеше ғана копенгаген қаласында мажордың Ө, финал өтті нави хорош нави фейз арасында бест оф три нави лучший нави чемпион болды. болдыджлж джбл нави чемпион болды ерік сен контерстрайктан хабарың жоқ жалпы иә мен андай адаммын ғой е мен кс ойнай алмаймын давайте бірде алты ойнайық дейтін адамдар болады ғой бір сондай адам саған кішігірім түсіндірейін иә иыі қазір қандай нәрсе болып жатқанын бір де алты ойнайтын едік қой ке кезінде бәріміз бірдеалт қазір де ойнаймыз кезінде емес иә қазір де ойнайтындар бар сен сияқтылар бір де алты ойнайтын едік сосын бір де алтын прицел мынаандай ғой блес уже прицел кішірейтейік деді да и новый ойын шықты глобал оенов иә глобал оенсов дейі ынандай новый ойын шықты и бірде алты қалды ол Hmm. и сол бір примерно ксго жоқ кс один шестьтен кейін саурстарым бар иә иә саурс дейтін анау колзирота бір колзеро до до андай нәрселер ғой потом КСГО деген шықты бір -15 hmm. да болды. Кәдім, дей, бәр, он он бес жылдай сценада болды кәдімгідей бәрі ойнайтын и осы бір бір жыл жарты жыл бұрын кс екі контерстрайк екі деген шықты и қазір сол 2 екіден турнир өтті кеше ғана мажор бірінчі деген бірінші мажор шықты, шықты, мажор деген ол ә, ең басты турнир турнир ғой лига чемпионов короче примерно бірақ короче былай иә кс деген ол сд фэмили ал кс бірде алты деген с з дұрыс емес қате қате иә осуждаем сенің ойыңды кс один шесть дегенс янгерс не кс два ол псж нахуй молодец ана серияда қатты ойнайды шыға ол деген да иә молодец кеше гранд финал болды короче финалда фейс бен нави ойнады керриган очередной раз жеңілді очередной раз финалда қадалды хотя негізі былай қағаз бойынша фейс чемпион еді негізі фаворит болып тұрған ә өйткені оның сеткасы болды бірінші спиритпен түсті екінші ііі клауднайны жеңген витализимен түсті и одан кейін джи джитумен түсті ма а жоқ джитуменйн түсті іі одан алдын этернал fire файр жеңіп негізінен нави бірден ұшып кетеді деп ойлаған одна восьмой ғой короче сегіз ә, бұл составқа ешкім сенбеген иә бұл составқа ә, сенбеген өйткені симпл кетіп қалған әлемнің ең үздік фалкн ойыншысы фалконсқа арендаға алғанда да сосын екінші матчта шығып кеткен фалконс ойыннан сондай ә, енді ә, дәл аға дәл сен өзі жалпы кста кімге жанкүйерсің мен кста ә, м білмеймін мен мен хоббиттің фанатымынкаунай каудай болельщигімін а так кеше кеше за нави топил бір екі таныс балаондфул танимын просто сол үшін үшінкүшті сөйледі екен ондф танимын дейтін сен ер ойнайтын ойың жоқ па пока что контерстрайкг екіні жоқ ойым жоқ неге қосыла асайсыз ба блжерге мысалы үшін біз дискордта күшті әңгіме айтармыз н менің басым өліп атыла берейін деп тұрмын пышақты енді дамисың ғой ішінде дамисың иә кс один шестте қандайсың сен қандайсың жақсымын пс один и шестьтегі ерік қандай мен деген андай қай команда соңғы болып таңдайтындар болады ғой футболдағыдай сөйтіп соңғы болып таңдайды мені как всегда кс дваны ойнағаннан кейін сенде біраыып күшті ойналып кететін шығарсың иә андай соңғы болып мен тірі қалған кезде бүкіл командаластары бля ұтылдық деп иәмишкаы жіер салады ба сондай екеуміз ойнадық қой сен маған ұрсып тастаы есіңде содан кейін араласпаймыз да екеуміз дееоди шест мен одни шесть қатты ойнайтынмын прям еріліп и потом кзгоға көшкеннен кейін одни шестье шақырады ғой балдар айтамын да я это уже завязывалаңа сен андайбті андай отын жарып жатасың тауда балдар келеді ты нам нужен деп давно завязал с этим дерьмом мен бір сұрақ бар ше жаңа ғана сен айтып жатсың ғой нәрсе нови сави нави де ол названиялары иә иә командалар андай қазақтардың командалары бар ма қазақтардыңвангар бр бірақ олар қазір короче мынандай ғой ә, тир бір уровень тир екі уровень тир үш уровень uh -huh. деген бар тир бір деген типа элчнның командалары сияқты ғой uh -huh. ең топовый командалар <су> <су> жүреді ол жерде не неге қаақа қазақтардың командалары қазір тир екі тир үште <су> қазақи аттар иә типа жауынгерлер квс го жігер тұлпар тұлпар деген қалай болады екен жауынгерлер кск командасы біртүрлі ғой күшті ғой неге біртүрлі да дарабоз деген сияқты ма иә иәшоның ішіне ойнап жүрген жүргенили андай ма қазақша ат болса бірден ұтылатын команда сияқты көріне ма типа мүмкін иә жоқ андай бір байланыстыруға болмайтын зат сияқты қазақша сөздерді кс тағы қаншама ағылшынша терминдері бар ойын и қазақша тілді енгізу как то андай еріс естіледі сол үшін сол үшін бізде бірақ біз алдында бізде медийный турнир болды ғой біз дел екеуміз бір командада болғанбыз сол кезде бірақ командамыздың аты мираж майталмандары болдыема күшті үшінші орын алдық бірақ фри мұрат әбділда болдық емес па біз а жоқ жоқ мираж майталмандары ол алдыңғы екен басқа екен біз фри мұрат әбділда болдық үшінші орын алдық екі жүз мың теңге ұттық ек oh, жүз мың так что қалтаға қырық мың теңге салып үйге қайтқансың ғой короче деген иә бірінші матчта біз сол авангармен ойнаймыз ғой жаңағы mm. прикинь ол короче мс мастер спорта балдар короче айлық алады кәдімгідей государстводан жұмысы кс дейтіндер біз атакада ойнауымыз керек бізге атака жасап ана инфернода үйден шыға алмай жатыр ғой деген бала бар атыраудың анндай б между сэндвичта тұрсам бүйтіп көз алдымда флешкалар жарылып жатыр ғой былай паңқ панк бүйтіп бүйтіп калашпен тұрасың ғой калашыңды үйтеіпөлтірі атды ғой бүйтіп соңына қарай енді кішкене фраг жинау керек қой мен чатқа жазып жіберемін ғой саған кіру керек ксқ брат қызық иә чатқа жазып жіберемін бар мені пышақтасаңдар мың теңге деп жазып жіберемін ғойбес адам маған келеді ғой мың теңге yeah. үшін қазақ баласы қазақ баласы қазақ мүшіқта, баланын пышақтау деген біз, бізде киберспорт ө, киберспортқа біріншіден ө, ең кедергі жасайтын пинк қой pink -пай. Pink -пай. Pink пинг пинг пинк пинг деген нәрсе сенің тіліңде түсіндірейін дұрыстап иә қара мысалы үшін интернет задержка интернет задержка мысалы үшін қазақстанда примерно елуден жүз жиырмаға дейін ғой пинк сөйтіп ойнай беретіндер бар ғой пинк деген мысал үшін сен қарсыласты көру задержкаң ғой мысалы үшін мен сен германияда ойнапватырсың иә иә мен қазақстанда ойнап отырмын сен мені ертерек көресің стенаның артынан серверге жақынырақсың интернетің жақсы мен сені 75 жетпіс бес миллисекундқа кеш көремін түсіндің бе мысалы үшін мені былай ғой иә сен мені ерте көрдің иә иә ғой енді мен сені чуть көш кеш көрдім и уже шансым жоқ деген сияқты ғой сен короче интернетің тез да сен бүйтіп хоп деп қозғалып кеттің да и сен бүйтіп хоп деп қозғалғаның бізге жеткенше бір секунд өтіп кетеді короче и сол үшін типа чутьуть и сол онлайн турнирлерде біздің жеңе алмау шансымыз осындай кезде короче көрінеді көрдің ба уже интернеттен сен уже бір секундқа қалып келе жатрсың деген сияқты ғой иә андай олар будущийда жүр да просто получается проблема бір секунд иә бұл проблема алдын хоби айтады ғ егер осы Ө, осы нәрсені шешудің бір, бір проблемасы бір решениесі бар ол германиядан қазақстанға дейін сондай сым тарту ғойә қаақтанға дейін, тартуғы, дейін жердің астымен немесе жердің үстімен деген сияқты ол ол невозможно ғой былай қарап тұрсаң <су> бір киберспортта нәрсе бар буткемп деген нәрсе бар типа мысалы үшін команда болып команда бес адам ба там менеджер анау мынаулармен бәрі бірге германияға барады да там штутгарт деген сияқты бір қалада бір дутаж трехэтажный коттердж жалдап сол жерде өздерінің пингтарымен уже бес пинг дейтін уже кәдімгі басқа елдермен жарыса алады в основном адам командалар mm -hmm. сол жерге жарысуға дайындыққа деген сияқты сол жерлерге mm -hmm. барып өткізеді там Virtus Pro, uh, cloud ы деген сияқты германияда mm -hmm. өзінің андай жерлер бар егер қазақстанда киберспортты дамытамыз десек онда примерно сол жақтан там бір айға екі айға біреулерге үй алып беріп проживаниесін төлеп беретіндей тренировкасын жасап беретіндей там психологын алып беретіндей өйткені короче біздің каспиға лақтырып жіберіңздер шешіп аламыз и сондай нәрсе керек сол үшін ыыы бірақ ыыы қазақстанда негізі таланттар көп айси деген игрок кеше мх амкал деген білесің ғой амкалды футбольный команда сол футбольный команда киберспортивный андай команда ашқан ашу керек иә ашуға болады негіі жақсы идея өте жақсы сен асыл мен кім бар тағы джуни мен бар барболд ғой сіз мен бар братан бран мен бар барбрат мен бар братансен один шесть жүрсің ғойиә ақжол ыы өздерің ойнайсыңдардлше сен анау мейрамбек али дегене киберспортта айси деген жігіт Uh -huh. 17 он жеті жасар он алты жасар ма қателеспесем амкалда кәдімгі осы мажорға өтті мажорға өтті амкал деген енді лч ең алғашқы өткен командалар сияқты ғой ол hmm. өйткені үш ай бұрын ғана құрылған команда uh -huh. и үш ә, мажорға өту дейтін енді ұшып кетті басында бірақ сонда да оның ішінде IC дейтін қазақ бар и каждый ә, мажорда каждый мажорда ә, білесің ғой мынандай нәрсе бар иә калаштардың әдемі түрлері бар иә скиндар деп аталады и и каждый мажорда ііі кез келген игрок ну мажорға қатысқан игроктарда стикер болады стикер деген мысалы үшін де қатысса делякур дейтін андай өзінің бір эмблемасы болады и адамдар соны сатып адамдар соны сатып алады мысалы үшін миллион адам сатып алса 500 жүз 500 бес миллион ба определенный частыандай игроктың өзіне түседі мынау курстан жақсы ғой мынау мынау курстан жақсы и сондай мен стикерлрымы сатып алыңыздар деп и сондай нәрселер бар и кеше сөйтіп фейс бен нави ойнады нави чемпион болды енді деляға сұрақ қойғым келіп тұр нави симплсыз дальше осылай чемпион болып қалама, ма симпл не істейді м симпл танисыңдар ма өздерің иә симпл танымайтын адам жоқ мен білемін ғой димпл симпл димпл жоқ ол емес симпл деген лучший игрок за всю историю за всю историю историюсамый популярный игрок бұрын короче киберспортта самый популярный игрок денди дейтін дотадан денди деген бала болатын пуджда ойнаған үшін чист ал қазір шоу істеп там көп көп адам танитын симпл жалғыз сол и ол короче оны арендаға басқа командаға беріп жіберді да фалконс деген е фалконс қадалып қалды ал нави симплсыз чемпион болды енді типа сұрақ симпл керек па бізге дегенондай сұрақ мен уже семір кеткен қартайыватыр реакция жоқ быстрый сондай ба и джейл кеше мажор атанды финалда қалай ойнадылн үш хетшот берді да мкасын тартып алыпмкмен тғы и й жасады сөйтіп і соңғы картада соңғы карта инфернода бға кіргізбейді мхм б өтсе ар жақта бит күтіп алады алпыс жақтан деген сияқты ондай шанс бермей джл нвип алады деген уандерфул жақсы ойнады тоже инфернода алексей би қалай ойнады мхалексей би деген не еді андай капитанның уровенінде жақсы ойнады өйткені керриген соңғы картада инфернода бір кил дейді ұят қой бір килл дейді бір ақ адам өлтірді капец жоқ фейс бірақ эншентта смоуктың ішіне шығып өздері андай түрлі ойнады бір түрлі біртүрлі обіі кеше өткен мынандай нәрсе мынандай мнение бар эндшент бойынша іі спиритпен ең бірінші глаудойн ойнап еді ғой сол кезде ііі кімді донгты митқа жібереді де эндшенттім и донг бәрін бүйтіп ұтып ұтып тсайды да бүйтіп ойнап кете береді и атакада донгты защитада донг защитада кезде защитада жібере салады да бәрі сол митқа шығып өле береді и кеше ііі име бар ғой и митқа қойып қояды ғой имені и мен ойлаймын болды мына имя митті бере салады имең дейтін кеше қаабарберу шып алыпты ғой и қалай күшті уровеньде ойнады енді миражда бірақ ә, білмеймін андай жанып кетті ма балдармираз да, полностью в одну калитку ойнап кетті бірақ екінші картадан кейін инфернада тоже в одну болды. қалай жинап алды өздерін инфернода инфернада ә, кеше айттым өзі ә, мықты төрт би бар алексей би Айтеке би қазбек би төле би бамбл би мен осындай тамаша әзіл і кеше мынандай тұржырымға келдім өзім мен үшін қазір блейд ең үздік тренер өйткені интернациональный состав қой интернациональный деген қара ерік саған түсіндіремін мысалы үшін үшеуміз егер бір командада болсақ біз бір бірімізге инфоны қазақша береміз ғой артыңда yeah, yeah, yeah. алдыңда деген сияқты ал нави осыған дейін орысша сөйлейтін mm -hmm. үш украинец екі русский игрок болды да и олар орысша инфо беретін бір біріне yeah. и осы жақында осы сезонның алдында ғана олар ішінде румын бар Лат, латвия бар фин бар екі украинец бар уже mm -hmm. олар автоматически ағылшынша сөйлеседі mm -hmm. и сондай команданы блэйд чемпион қылды блэйд деген өзі үш рет финалға шығып екі рет чемпион болған екен дж дваға тоже обидно болды дж дваға джиту дейтін команданың хукси деген капитан құрт жіберу керек деп ойлаймын өйткені командада өзі қараңдар бұрын сен емес в целом көрермендерге айтайын джитудың составында монусы нико хантер и хукси и джкс еді ғой и алды да джксті алып тастады да деген ататын жақсы рет игрок и оның орнына некса деген алды некса деген ол да бұрынғы капитан олда жасап, да ол да хукси сияқты аз килл жасап сондай игрок та ол бүйтіп жүретін джикс сияқты там бір жерге қойып қойып деген сияқты нәрсе болмайды соңғы ойындарда ғана қосылды негізі некса дейтін ондай ойын істемеді немесе хуксиі алып та хуксиді алып тастап там джксті қойып деген сияқты сондай бір бірдеңелер істеу керек монусыға кереді иә монсыға обидно иә осы ыыы ойыннан кейін ыіі көбісінде анау кс комьюнити дейді ғой айтты монусыға кету керек ыыі ә, джиту оған лайықты емес никоға да кету керек иә yeah. нико фалконсқа кетсін нико әкім ііі монсиа кетсін навиға барсын навиға барсын битпен бірге ч ии нвисынбитпен біргеб иә yeah, айтпақшы кеше ойынның алдында айтып еді ғой бит жеңші мына әкеңнің аузы mm. мажорда деген сияқты бұқтап mm -hmm. айтты ғой mm -hmm. и сондай и, и орындады да. и енді бізде жалғыз өзіміз қатт қатты болеть ететін ну айси енді қосылды ғой болеть ететін хоббитіміз барайд енді сұрақ ерсен клауднайн авп игрок іздейді өйткені уже екі үш турнир көрді без авп ойнап короче кста ә, трансфер ма иә yeah. mm -hmm. кс андай ііы ә, өзінің рольдары бар типа защитник нападающий ползащитник сияқты да біреу авпмен ойнайды алыстан деген сияқты Біреу рифлер болады біреу калашпен ойнайды біреу іі там артынан жүреді бүйтіп асықпай деген сияқты люркер дейтін и сондай опен фрагер дейтін сияқты сондай андай капитан дейтін сияқты өздерінің позициялары бар и клауддайнда бір позиция жоқ авп деген и оның орнына типа анау авп болады мынау авп бум болады илире бум нормально хоббит болады деген сияқты енді сұрақ сол клаудайнға авп керек па и керек, керек болса ол кімнің орнына келеді симпл болса прикольно болады кімнің орнына келеді және біз ә, егер ол келсе біздің абайымыз кетіп қалмай ма жоқ біздің абай қалатын сияқты как будто бы орна... аксельдің орнына сияқты ма өйткені бірақ соңғы да, мажорда жақсы ойнап жүр бум енді келді оны вряд ли шығарып тастайды перфекто тоже енді келді перфекто тоже енді келді ну примерно хоббит либо аксль аксель ек бірақ аксель соңғы осы мажорда қатты ойнап кетті че то жоқ хоббит та нормальо ойнады ғой енді бұл жерде ііі кімге байланысты ғой керек емес бізге ави короче иә клауднайға байланысты ғой типа сене ма хоббит әлі бір екі сезон ойнап береді дегенге деген сияқты ғой мм әлде аксельге рисковать етіп дальше больше қоямыз деген егер ііі кімді қуып жіберсе навидің ескі составы болады ғой клауднайм получается төрт адам мм перфекто электроник бумыйч симпл прикинь бит ғана жетпей ма иә бит қана жетпейді старый составына онда мен саған бір бит берейін тіпптс ох блядп уайым қайғы жоқ көрдіңдер ма мен деляның бүкіл әндерін білемін кс қа ше адамдар өз атымен кірмейтін сияқты ешкім иә тоже поп мма сияқты иә бір байқа йішінде ник деген ол короче кс бөлек әлем ғой а ник ник болады никнейм дейді ғой ол бөлек әлем ғой и сен сол бөлек әлемде өзіңді басқаша позиционер дейді. е yeah, пркьн сол so, үшін ііі деля өзіңнің нигің қалай аль раскид ибн хае аб ибн халдун алраски деп тұрады ема сондай андай басқа мен энзо деп тұрамын типа сондай сияқты ғой мен өмірде аңсағанмын ана жерге де барып аңсаған болып жүргім келмейді да т мен энзо болғым келеді же ешкім ол жаққа өзінің суретін қоймайды мен дима деген дос балам бар өзінің суретін қойып қойған ғой еще андай бүйтіп профессиональный тима бжайды білесің ғой вот сол менің атым келетін сияқты бірақ иә эрик дейді эрик деген иә керэрик эрик бот деген бар ғой иә кстати бот эрик деген бар ғой nee. yeah. <us> о <un> <Jeanette> <laughs> <unerit areas> солай болсаң болдыс жалпы кс туралы сұрақтарың болса жалпы түсінбейтін болса қой біздің көрермендердің арасында да кс түсінбейтіндер бар шығар и соларға сенің атынан вообще не ол кс андай бола ма типа чемпионат мира сияқты бола ма қазақстан атынан шығып дйборяенді болатын сияқты ондай бірақ негізі бар мажор там үлкен үлкен мажор минор мен жаңаы елу пайызын ба түсініп отырмын негізі сен айтып ватқандарын мин жаңағы авлп деген не ғой с снайпер ғой иә yeah? снайперский иә yeah, снайперский каждыйның өзінің позициясы бар как mm -hmm. футболда бұ, mm -hmm. mm -hmm. yeah, yeah. біреу бартар сияқты иә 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 біреу короче біреу бірінші жүгіріп барып ашылып олардың бірінші ашылған өлтіріп тастау керек корое сондай mm -hmm. задачалар no. бар сен шығатын жерді жауып тастауым керек мен деген yeah, uh -huh. сен шығатын жерге мен өртенетін зат беремін да uh -huh. сен сол жерге шықпайсың сосын so, so, өртенетін өртен зат біткен соң смоук беріп тастаймын с өртенетін зат шыққан шығады өртеніп бітеді ғой и сен білесің уже ана адам шығатынын деген сияқты ғой егер саған бір бірдеңе ұшып келе жатса флешка значит сен аппақ боласың да сені біреу ана жақтан пикть етеі дейтін сияқты сондай ә. өзінің стратегия ғой стратегический ойн ғо ситуативный ситуативный андай нелер ғой кетші бар короче ситуативный интеллект ұма? бұл жерде өзіңді типа импровизационный қолданасың ғой саған айтпайды мына жақта ондай жоқ екен и ситуативный деп қалып қалғансың Ол осы ситуациядан шыға алмай қалғансың ғой мынандай нәрсе айтпайды типа қазір мына бесеуі мына жақта отыр дегенге уверен болмайсың сен. сен примерно ситуативно бүйтіп өзің түсінесің значит мына жаққа бердің ешкім шыққан жоқ значит мына жерде значит иә сен мына базаға барасың да чуть чуть шуметь етесің и олар қорқып үшеуі сол жаққа кетіп қалуы мүмкін да ана жақта екеуі сен сол моментте қайтан бұрылып кетіп сол жаққа бардың алдайсың короче сондай ойын түрі жалпы сіздің кестаәне көрдің ба әне прикольно кеста тренерлар ойнайды ма или просто тренер болып отыра ма артынан қарап жүреді серьезно ма паузаларды айтады иә паузаларды айтады бірақ онымен игроктарға сөйлесуге болмайды ол ғана игроктарға бірдеңе айта алады пауза паузада сөйлеседі паузада типа түсіндіреді мысалы үшін біз бағананан бері а плентіне кіріп жатырмыз өкінішке орай бірақ ешқандай кіре алмай жатырмыз енді б ны көрейік деген сияқты немесе б плентіне кіретін раскидтар жасайық та а плентіне кетейік немесе алтыншы ойыншы ғойа плентіне екеуінң кіріңдер да өліңдер типа кіріп шулап бір адамды өлтірдіңдер сол кезде біз б кіріп өлтіреміз бір люрке ғана қалады соны деген сияқты сондай бір ііі ә, примерно айтады ғой или андай нәрсе айтады і ада а виктор ада а виктор значит авикқа бармай ақ баға быға барайық деген сияқты немесе аға а виктор іі оған там подсаткамен бірдеңе алы шығыңдар флешкамен шығыңдар деген сияқты деген сондай бірбаяандй бір бірінің үстіне шығып көріп, бір жақтан екінші жерді көріп біреуді өлтіріп тастауған мастер короче олар сондай қиындау нәрсе ол бізде бізде біздің ойында да ондай зат істеу үшін ойбай түртш дос балдарыңмен араласпай кетесің ғой короче ей ә, тұршы ей ә, ей ә, жанып жатырмын ейтұршы ә. өшір кім өші. флешкасы менің флешкам деп шығады ғой біздік бірақ жаңа сен айтып айтыпатрсыңдар ғой мен қызығып кеттім рельно андай не сияқты ғой жаңағы мажор деген тип барселона псж сияқты крутой крутой әлемнің игроктарын алып алып бір командалар құрылады и бір крутой командалар бір келген ойын бірімен қырыладыилар дгежоқ бірақ по идее кста аз да вот дотада ең дотада ең бірінші ең бірінші интернейшнал миллион екіншісі екі үшіншісі вообще жиырма бірбәле болды сөйтіп отыз бәле миллионға дейін жет миллион миллион ғана иә кешег миллионболдстн кеше бес жүз мың алды бірінші орынна қалған бес жүзді просто былай қылып бөліп берді енді ол жерде ақша жоқ бізде де ақша жоқ қой негізі киберспортсмен қазақстанда бізде андай турнирлар болады ғой мысалы үшін қара бір ақша жоқ жоқ дей жоқ болады бір компьютерный клуб турнир ұйымдастырады да иә yeah? yes. біз бізде командамыз бар проф команда бізде турнир ештеңе жоқ біз басқа онлайн турнирге қатыссақ біздің пингіміз анау mm -hmm. и біз ана турнирге барып там миллион теңге бірдеңе ұтып алымыз келеді ғой алматының ішінде отқан, ал о турнирлерде сені банға қойып қояды иә типа сен өте қатты ойнайсың сен саған ондай турнирлерге қатысп типа сен мынандай типа а игрок қанасың да типа и кейбір турнирларда там а плюс б ғана болады ну типа типа типарксң сен типа иә и сол үшін қатысуға болмайды енді қара сен солай ойнай аласың и бірақ сен ол ыіы навыктарыңды қолдана алмайсың ешқайда ойлашы сен қазақстанда ойнай алмайсың өйткені сен бүкіл жерде бандасың ал басқа жерде ойнаймын десең сенің пингің дұрыс емес сен егер москваға барып бір жерге барып тұрайын десең ақшаң жоқ деген сияқты ғой короче сондай кәдімгі киберспортта проблема екен ғой кәдімгій иә бір андай модель болып ақша табайын десең түрің онша емес басқа не жаңалық өздерерік тамашаек тамаша тамаша өте добрый бала екенсің сонымен кстің әңгімесін бітірейік кеше нави чемпион болды құтты болсын құты болсын красавчик келесі маусымда ба командаларға сәттілік оның ішіндегі клаудн айнға абайға сәттілік хоббит иә решафл болмайды деген үміттеміз Ы, абай емес хотя басқа игрок кетіп абай қалсын mm -hmm. дейміз өйткені кеше абайдың мен достарыма группаға жіберген абай осы мажорда короче каждый ойынның алдында игроктар шығады да бір бірімен интервью береді стердаун сияқты ғой бірақ тіреспейді интервью береді бар и сол кезде абай тахиямен шығады ғой сахнаға и тақиямен шығады да Ө, мен бүйтіп егер финалда ол ұтса біздің туымызбен шығады ғой қандай реклама әлем әлемге қазақстанды имидж осындай осындай игроктар бар бізде міне осындай таланттар бар деген сияқты андай кішігірім әдемі нәрсе ғой еме, мен абайға балет етемін еш қандай қандай фейс қандай джиту виталити бұл жерде когда сен өзіңнің досың сияқты абай деген есім абай деген атау, абай абай дейтін жігіт шығып осындай тақиямен и біздің елімізді рекламировать етіп жатқан кезде деген сияқты ғой короче Прикольно, киберспортта тақиямен абай екен қазақи колорит екі мың он жетіде гамбит ұтқан кезде Киберспорттың геннадий Головкин ғой о екі мың он жетіде гамбит ұтқан кезде бізде үш игрок солай қазақстан туымен шыққан да ну ол кезде енді пик болып тұрған иә ол кезде адрен абай моуфи а болмады иә моу адрен абай дося дося Изерс. кеше көрістікдося Досия салам все салам. алғадоа салам. саламдодос сабақтан қашып жүрген бала салам ақ кс ойнайтындар бар ма бар қандай уровень сендерде нет премкада премкада қанша приемкада

араласпай жүрмін қазір адам иә достарымен араласаң түсіп кете бересің бізде мен он төрт тоғыз жүз тоқсан тоғызға барып и он бес болған кезде бірден читерлерге түскемін бірден читерлер немене келдің бізге немене келдің иә жақ шақ бұл біздікі ық шыққ алыстан бүйтіп андай қасыңнан пайда болатын адамдар болмады ма сдаться етілмейді ғой даже ше өйткені ана бір адам шықпайынша кикіть етсең де өз командаңда біреуді кикіть етсең де сдаться етілмейді екен ғой ана жолы сөйтіп жалғыз өзім қалғанмын ғой бәрін кикіеп менікі қандай уровень екен айтайын ба бәрі кс еткен үйде қалып қоятын уровень Мен қандай, стенаның түзу екенін есептейтін уровень ғой деген сәл сәл көтер ал біздікі жаңа уровень деп болды осымен кс сүйер қауым ііі навидің барша жанкүйерлерін құттықтаймыз і фейсдің жанкүйерлерін келесі сезонда шалдар азайса может чемпион болсын сендер бірақ келесі сезонда может сендерді спирит жеңіп тастайды деген сияқты ғой қалай қалай ойнап жүр иә донг красавчик донг красавчик ризамын донт лучший кішкентай деп деген енді саған түсіндірейін иә а ема ондсдфлда амбал бар ғой сол барселонада ойнап жүрсе ғой короче yeah. бірақ барселонада прям месси сияқты ойнап месси сияқты жестко yeah. ойнап жүрсе прям онда басындағы амбалды алып тастай сен болды <рек> <рек> мессиді қалдыр корче андай жаңа талант сондай күшті нді жалпы кейбер ә, мен осы в цом киберспортқа интерес қуп жатқанда бір үш төрт жыл ғана болды да оған дейін былай қарамаппын мектепте үш жыл ғана демесе үш төрт жыл дейтін кәдімгі көп қой нет үш төрт жыл деген негізі аз екі мың он екінші дота два шықты кс гоу шықты сабаққа қойылып тастаған ғой үлкен мүше <laughs> <ғана>. <laughs> и содан бері осындай күшті адамдармен мысалы үшін мен, мен дейлямен кс арқылы күшті жақсы араласып <laughs> и там менің та достарым бар өмірде көрмеген бірақ күшті сөйлесеміз деген сияқты ғой сен жасикті көрдің бе өмірде көрмедім әлі көрмедім енді көремін жақында көрдім он жолышымкент мен делимен кста танысам араласпай кетеміз екеуміз маған ұрсып ұрсып айқайласып бля ерік не істеп отыр еще үй жағыңа келіп бір басынан шалбан алып кететін сияқты бізде жасик деген досымыз бар и біз бір бірімізді көрмейтінбіз вообще өмірімізде көрмегенбіз и делямен прям туған інісі сияқты сөйлеседі ғой зая чте там кіресің ба ір аңса аңсаң ол еще типа компьютерный клубта отырады ол уақытым бітіп ватыр десе каспиден ақша салып жіберді доплачивай на сөйтіп ойнаймыз ғой короче еще андай ғой тағы ыы ойнамаймын мен дальше де ребул алып беремін деп сөйтіп е брат бір сущняк мен сэндвич менен конкретно барсай и ана жолы мен шымкентке барған кезде күтіп алады ғой мені жоламан деген досыммен барамын и комқа апарады ойнаймыз күшті аң қалайсың андай мындай и сосын келесі апта алматыға келеді ғой ол кстати мен неде болдым өзі бір жақта болып қалдым шақырып еді бішкекте ма иә бір жақта болдым бір жақта болдым и алматыға келді да мені күтіп алдым андай прикольный өзінің бірөткен мен например там астанадан кс ойнойтын кыздарды танимын азиза там ыы жансая деген бірақ ол қыздар ыыы оныншы левл фейс там он сегізмы жиырма үш мың и осы жазда қазақстанның қыздар сборный арқылы там бір бір жерде ойнады че то но ұтылып қалды ну вообще есть такие даже девчонкиприкольно прикольно қыздардыңндай киберспорт кста андай қыздар ойнап жатқан моменттер болады білесің білесіңб дым болып ватса да аға атып жатады сол ғой иә иә алдынан шифтпен өтіп кете салады ғой бтіп менше андай бір ролик көргем тик типа іі бұрынғы навиға қарсы түсіп қалдық и бір қыз стример бұрынғы навидің составына фейс неде иә иә фплда түсіп қалғанперфек иә иә синди ма айырып жіберді ғой анау қыздың базар жоқ ана қыз бізді вообще вообщехандай хетшот береді ғой сондай бір нәрселер дым түсініп атқан жоқп түсініп отырмын осымен кстің әңгімесін бітірейік сезон аяқталды енді кішігірім демалыс одан кейін сразу уже тағы бір турнир басталайын деп жатыр иә қателеспесем далас басталайын деп отыр ма айым далас Жит, е, одан кейінгі кейінгі мажор қытайда қанша бір азырақ ақша иә одан кейін қытайда мажор болады бұйыртса Бі бір екі үш жылда қазақстанда мажор болады деген үміттеміз сенеміз болатын сияқты өйткені мажор болу үшін интернеттің жақсы болуы обязательно мажор болу үшін сен жақсы локалка ғой осы жерде компьютердің компьютердің ішінде один шест ойнасаң қатпайды ғой өйткені бәрің бір жердесіңдер бір сыммен деген и бұйырса қазақстанда болса мынау алматы аренада финал болып жатса неге неге деген де келіп. мерседес арена салып мвип ға мерседес беріп сондай болса да ондай да болады андай ат мінгізіп ше бұрын дотада сондай еді андай мерседес аренада интернейшнал істейді и сол mvp эмвипиларына типа мерседестен береді екі жүз и виртус Продағы төрт игрок алды ма қанша төрт мажордың ішінде иә продағы төрт игрок алып кетті егер мажор болса мен обязательно қарауға барамын болды мен келеді деп істемейді аусалаық жоқ жоқ осыны біліп қойды салып жіберсе бір жергем о инсайд айтатын бір кісі бар все болды осымен кстің әңгімесі бітті енді өзіміздің сүйікті футболымызға оралайық ерік өзің араласып отыр бізде әр шығарылым сайын деля доп набивать етеміз исезонның сома мен жарты сағат бойы набивать ете бере аламын сезонның соңында бізде общий статистика шығады соған бірінші орын алғанға біздің жеке сыйлығымыз қандай сыйлық Да, примерно плейстейшн деген сияқты плейстейшн ой әкел набивать еттік қой алдында бізде ерасыл қанша тепті осы жерден набивать ете берейін ба он тепкен он төрт он төрт иә он төрт тепкен он төрт онтөрт бізде дәстүрлі доп набивать ету сайысымызда бүгін бізде қонақта деля кур алдыңғы акрамбек ерасылдың рекордын жаңарта ма екен көрейіквыпускнойдан шыққан қыздар жоқ па дейді а дәстүрлілер ұятсыз кеттік деля бастаймыз ған, ған, ған. ал бісмиллә деп бір екі алты жеті сегіз тоғыз он он ә, деля бүгін он ұпай жинады өкінішке орай ерасылдың рекордын жаңарта алған жоқ бірақ келесі келесі келген қонақтарымыз сол рекордты жаңартады деген үміттеміз қош келдің жалпы ә, чемпионаттарда қазір интрига қалған өзі бірақ чемпионат бар а қазақстан апл қалған чемпионаттардың жағдайы енді кешегі ойындар бойынша реал мен атлетик бельба ойнады реал ұтып кетті екі де нөл родригоның тамаша екі голы барселона мен Атриф сегіз очко сегіз ақ тур қалды реал бұл жерде чемпион сияқты өйткені б р чудоға сенетіндей емес мхм беріп сияқты өйткені реалда і да прям қатты шанс жоқ өйткені лчда ситимен түсіп тұр одан кейін дальше типа реал фаворит дейтіндей ақ емес сондықтан реал ла лигада өзінің орнын бермейтін сияқты сосын италияда интер 11 бір очко ма он төрт очкоға дейін отырывқа кетіп қалды екінші орында миланнан ол жерде де ешқандай интрига жоқ германияда көрінбей кетті да көзге иә ювентус саламатсыз ба үшінші орынға түсіп кетті қазір милан өтіп кетті германияда білесіңдер байер тренировать еттін байеры кеше соңғы сексен сегіз де тоқсан үшінші минутта екі гол салып короче ұтып кетті да и екінші параллельный матчта бавария мен боруссия дортмунд дортйноны көрмедім өйткені параллельді ғой иә бавария мен боруссия дортмунд ойнады бұл жерде бавария өйтіп бүйтіп ұтып кетіп там байер ана жақтан ұтып сондай бір интрига сақтала ма деп едік бірақ боруссия ұтып кетті боруссия ұтып кетті да қазір бавария мен байердің отырывы он үш очкоға дейін кетіп қалды он үш очкоға дейтін байер соңғы он жылда бавариядан бавариядан ешкім чемпионытағын алмаған еді енді соны байер алса екен алса екен алса екен енді алатын сияқтыбасқа ешқандай чудо болмайды бұл жерде андайфейтр жоқ клубтар болады ғой yeah. сондай францияда уже псж қанша жыл болды чемпион болып жүргенде кеше даже красныймен ойнап жүріп марсельге қарсы отызыншы минутта ма красный алып қалады да сонда да два ноль ұтып кетеді ғой андай қызық емес сияқты оларға футбол как будто браткаңмен плестейшн ойнайсың ғой отызыншы минуттарда бүйтіп джестигіңді аласың ғой сондай сияқты о псждағы футбол андай франциядағы футбол андай ауылдағы футбол сияқты ғой братандар келеді ғой и тоқсан екілермен ойнаған өзіне обязательно бір мықты мықты адамдар жиналп алады да ә ролардың күшін ертең лшда көреміз лшда псрж мен барселона түсіп қалды ғой сол сол енгізіп қойын деп тұр енді ең басты чемпионатқа керек апл апл жалпы дәе сен кімге жанкүйерсің мен футбол көрмеймін вообще футбол көрмейсің ба чисто чистонаймн бүгін mm -hmm. кс пен футбол туралы еді подкастымыз біреуі футбол көрмейді біреуі подкаст көрмейді сен футбол бірақ ойнайсың бірақ ойнайды біздің бірақ та бәрімізді байланыстыратын аңсаған бар иә yeah, мен мен ғана жан аңсаған самсаған жақаң обязательно айту керек еді с жалпы футболдан вообще нөл хабарың иә ә? нөль болғанда қалай біз соңғы рет болеть еткенмін реал мадридқа когда там фиго ойнаған кезде а ой онда ол кезде ана жігіт жоқй дворда балдармен анда бразилияның пятикратный чемпион футболкасын сатып алып жүретін ке бес жұлдыз болатын ба сол кездерде онда ерік өзіңе сен реал сен кімге жүй ен сен жалпымен негізі әльнасыр кешеес жанкүйер ол кристиано әльнасыр жеңіпті ғой Сірі, ә, роналду гол салды иә роналдо хеттрикс салды ер роналдуны көрдіңдер ма вообще айырып жатыр роналду жүз гол салса да қызық емес сияқты бізге өйткені ол жақта уже чемпион болып қалды иә әльхейлиял әльхелл иә чемпион болып отыз победа подряд па немене бірақ роналдуны кейбір адамдар хейт етеді соны түсінбеймін бірақ та португалияда да лучший бомбардир болды ғой квалификацияда иә квалификация квалификацияда кация дей салайын классический массаж деп с салаы иә жалпы не айтасың роналдудың қазіргі іі роналдуды қазіргі каждый ойынын қараймын тек роналду ғана шықса ғана қараймын роналду замена шығып кетсе қарамай қаламын роналду карьерасын бітірсе сен футболды қоясың ба роналду карьерасын бітірсе білмймін роналд сияқты біреуі ұстп атсам үйренп қалдым уже бір адамға бале етуге ұстап алатын феликсқа болеть етемін деп ойлағанмын негізі жоқ жалпы сенде футболға деген махаббат жоқ па футболға деген махаббат әрине бар Әді Әді мен, де ба, мысалы, через деш мен роналдуның каждый матчын қараймын мысалы МЮ ға болеть еттім кезінде реалға болееть еттім енді ә, кеше манчестер сити мен арсенал ойнады ғой иә чемпионский гонкадағы ең маңызды ойындардың бірі а <coughs> ливерпуль <Ha, Liverpool, coughs> одан алдын сағат алтыда брайтоны ойнады брайтонды <coughs> өйтіп бүйтіп екі де <бейді> бір жеңді уилбек тықты екінші минутта мен ливерпульдің жанкүйерімін если ғн иә екі жылдан бері ма екі мың он да короче кім торас кетпей тұрып и кеше ливерпуль тамаша жеңіске жетті салах келді әйтеуір гол салдық бүйтіп бүйтіп екі ұттық одан кейін сити мен арсенал сол ойында мен нөл де нөл босады екен дегенмннөл де болды ғой құтты нөл де нөл сити мен арсеналдың ойыны түсініксіз ойын мхм біреу біреу андай сөз бар еді ғой кто то не хочет кто то не сможет па сондай да кто то не сможет другие не сможет не хотят қандай сондай бір сөз бар еді ғой иә кто то не захочет кто то не сможет иә біреу сала алмайды біреуі өткізбейді ғой иә сондай ойын болды ғой кеше бір бір слордан ы андай қызық емес негізі тактический ойын дейді ғой ситидің бір матчта нөл нөль гол салуы вообще деген непривычно иә иә непривычно всегда бес гол төрт гол сондай бірақ кеше енді гвардиола дейтін тренер ғой ға, енді ға, гвардиоланың шәкірті ғой артета ага. енді бір бірімен ойлашы енді Де, ма, өмір бойы ага. футболда ақылдасып келе жатсың да бір біріңмен екеуің бір біріңе қарсы түсіп қаласыңдар андай өзінің ұстазына қарсы ұстаздан шәкірт озар дейтін нәрсе бола ма деп болмады кеше екеуі нича ойнап дұрыс сабақ оқымаған ғой деген екеуі нича ойнап енді дальше чемпионсо чемпионский гонка жалғасады енді дальше ы ситидің графигі өте оңай алдында енді қиындау деген астон вилла мен ньюкасл нью ма қателеспесем тоттенхэм бар өткені ө, бірінші айналымда ол екеуін де жеңбеген астон виллада бір де нөл жеңілген ньюкаслмен үште үш ойнаған қателеспесем арсеналдың графигінде тоттенхэм бар челси бар сосын енді тота қып қалғасын екеуінде де ең қиын қарсыластар ол лч да чемпиондар лигасында арсенал мен бавария ойнайды и және yeah, no. Самый... реал мадрид пен сити ойнайды е мынауеі ең жақсы соперниктер әрі қарай уже барселона мен псж атлетико мадрид пен баруссия дортмунд деген онда нда олар да да қызық бірақ мынау екеуі уже прям чемпионство гонкаға да ана жаққа да мен өз басым yeah. арсенал мен ситиға болееть еттімн лш дм mm -hmm. неғұрлым дальше барса апл да соғұрлым шаршайды деген арабарам болельщик екенсіңғй мен короче бұрын битіп болететін едім ыыы командасы чемпион болса екен мен ауызашарға барамын тамақ ішіп алу үшін дейтін әңгіме ғой сенікі жоқ мынандай нәрсе ғой ертең мын юрген клоп деген уже тоғыз жыл болды ғой біздің тренировать ет и осы соңғы сезонда и Ә, апл ды алып кету керек та mm -hmm. и мен не үшін сити -си -си мен арсеналға ә, болеть етемін олар да бірдеңе алсын дегенім ғой чтобытжомарт екенмін ба өз басым лига европы да там ұшып кетсем де қатты қарсы емеспін бірақ ливерпульдің да тоттенхэм бар бізде і сосын андай ұтылып қалады ау дейтін ливерпуль любой командадан ұтылып қала салатыны бар ғой н үште нөл қадаала саладыеона ұтылатын команда таңдамайды ма иә таңдамайды т ливераьда бұрын кім ойнайтын еді тевис ой жоқ тевис ойнамайды ол ойнайтын еді иә ол кезде ливерпульде қазір бұрынғы ливерпульде жалпы ойнаған үш команданы жоқап тебетін біреу бар еді ғой жақсы тебетін мхм ливерпульде ойнаған үш команд үш басталады с суа ес молодец санчес санчес міне қара мынаны тапса бұл мықты деген сөз стивен джеред джербляь джере сен тамадалар сияқты болдың ғой сен фернандо торрес н ол тани деген болды ғой бәрін біледі екенсің мен чисто уифа компьютермен ойнайтын мына игрокты тауып көрші аршави аршави дұрыс десеңкардасьян а айтпақшы аршайн демекші иә ыыы ә, российский премьер лигада қазір зенит бірінші орында иә как обычно кеше краснодар бірде бір ойнап қалды маршавин арсеналды ойнаған емес па да иә и жалғыз орыс та который ливерпульге төрт гол салған бір матчта дзюба ойнап жатыр ма қазір төрт төрт болған еді дзюба ойнап жатыр ма дзюба жоқ зениттен кейін ол үш команда ауыстырды ғой үш команда ауыстырды ма дзюба кейін жол болмай кетті дзюба қазір локомотив москвада оған тренер ана анда қолыңмен ұстама допты айтты деп жоқ сонда да жақсы команда локомотив жақсы команда ғой иә дзюба жақсы да дзюба андай медика жағын подтянулк екеуі чисто по шоу двигаться етіп жүр ғой қазір большой шоуға барып деген сияқты ғой дзюба дейтін ол симпатия тудыртады ғой командаға мысалы үшін пиар ғой медийный нәрсе mm. деген сияқты ғой кеше yeah. мысалы үшін астана футбол клубы не үшін әлішер келгенбай алды өйткені трибунаға адам келсін деп өйткені адамдар инстаграмнан көрсін деп астана футбол клубы не болып жатыр кімдер қандай игроктары бар бізде кім ойнайды деген сияқты ғой ондай білмейді ғой қазір кім ойнап ойнапватыр деген сияқты мен астананың боельщигым ярый кстати түрің ұқсап тұр б иә ұқсап тұр сенің түріңастанның бір үш игрогн айтып берші бізге астананың үш игрогын да он бір игрок демеймін үш игрокм эрич дұрыс па эрич дұрыс па эйрич карьерасын бітіргелі қай заман вот карьерасын бітірді көрдің ба сендер тексердің осы жерде эбонг дейтін бар ма кім эбон деген егенқанда емес н жоқ қазір көп қарамаймын но астана блеть етемін тип кплдан қай команда таңдайсың десе мен астана деп жауап беретін едім не ақжайық емес неге ақжайық емес е кплға өтеп алсаң ақжайық болады ә, посто мен ііі ақжайыққа <laughs> болеть етуге бір рет барғамн осы қайратпен ойнаған ойында алматыдағы центральный стадионда барғанмын болеть етуге бірінші курспын андай жастық шақтен қателесесің жаман <laughs> ой жоқ жаман жоқ ақжайыққа болеть етуге барғанмын ғой ана ойынды көріп е анау капец анау вообще ойнай алмады үште нөл ұтылды криштиану рональду дұрыс дедім ба кристиану рональды дұрыс дедім мен иә бірақ енді душой сонда да ақжайық қой бірақ енді үй жаққа кіргізбей қояды деп просто иә кухняда кухнядадұрыс дұрыс иә кухняда бірнәрсе дұрыс емес сияқты менің ойымша ақжайықта зарплатамен проблема проблемадан проблема спортзалда жұмыс істеу керек қой қайда кухняда не істеп жүр олар деген ба спортзалда ғой футбол іі менің сүйікті командам шахтердың да проблемасы көп биыл иә кезінде ойнады Шмачта... шахтер үш матчта нөл очко нөл гол ә, ә, сегіз гол өткізген кеше тұранға екі де нөл ұтылып жатыр ғой тұран деген бір университеттің командасы ма деген сондай сияқты жоқ осы неше ше шахтер дедім кезінде өте қатты ойнады ғой еврокубоктарды айырып кәдімгі евро европаның командаларын айырып финонченко ойнады кезінде иә мен прям кезінде тоже шахтерға болееть еткенмін еврокубоктарда прям менің миымда yeah. oyunda... қалып қойды ыыы лига европада ойнауға болады жалпы чемпиондар лигасында амбиция бар деп жолды ашып берген команда ғой иә yeah. ең алғашқы болып сол емес пе иә yeah. одан кейін б кетті ғой қой соып астана аренада сондай бірдеңелер иә иә еще кім әнуар нұрпейісов ән шығарып еді ғой типа анау душой шахтер душа енді сендерден кішігірім прогноз сұрағым келіп тұр осы апл да чемпионствода кім бірінші орын алады кім құлайды деген сияқты өзі ливерпуль арсенал челси қалды ойбай мәссаған челси салып берді аузыма может келесі сезонда челсидің жолы болады ливерпуль арсенал манчестер сити манчестер сити деп ойлаймын ливерпуль деп ойлашы брат сені риза қылайын ба иә ливерпуль юаннева уолкелон манчестер ситидің даже чантын да білмейсің ғой сен тевисті білемін ғой зато ливерпуль алса екен юанева жоқ бірақ арсеналға болеть етемін кім алса да маған апл да бәрі симпатичный көрінеді ше каждый команда маған ұнайды апл да брайтон да ұнайды даже м мысалы ла лигада болады ғой мысалы маған барселона ұнамайды например деп как реалдың болельщиктері е бірақ манчестер сити деп ойлаймын мен деп ойлайсың ба да манчестер сити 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 бол мане десеаливерпуль болды енді еріктің бізде деля саған дайындаған ойыны бар или бізге дайындаған ма жалпы иә екеуіне дайындаған десе де болады давай давай сендерге дайындаған ойым бар ы қазір мен ыыы ә, әншілерді рэперлерді сенің коллегаларыңды көрсетемін сол адам қай клубта ойнауы мүмкін еді немесе по внешности келеді соған жауап берсең мхм кэш жағынан оңай ма или футбол жағынан оңай ма без разницы бұл болдқайсы без разницы бара беремі біріншісі асқа принц асқа принц асқа принц галата сарайда ойнайтынгалата сарай иә или бір андау кім бір баскетбол ойнайтын сияқты асхакжя иә иә либронның жанында бір азиат досы болып жүретін тағы бір күлкілі бір кислосладкий кислосладкий бірд командасында ойнайтын сияқты деген ба білмеймін сд фмилида ойнайтын сияқтыбар келесі келесісі калип жакали ол жаңағы кім еді криштианоның командасы қандай еді әлнасыр әльнасырда ойнайтын сияқты ғой келеді жақсы келеді келедәлнағке скриптонит скриптонит баскетбол ойнайтын сияқты тожеололприколно кстан примерно кстан о ол примерно кстан бір скриптонит бір филиппинский бір командада ойнайды ғой примерно иә скриптонит скриптонит бір примерно неде ойнайды ғой псж лгдда ойнайды ғой иә иә анау арабский келесі қаракесек қара кесек қара кесек еба ақжайықта ойнайтын сияқты елімай деген командада ойнайтын сияқты ғой андайтіпжүреі қара кесек елімай деген тамаша келеді негізі м елімай деген күшті езіледі екен вот ыыы қазір мына рэперді көрсем бірақ сендердің не айтатындарыңды біліп тұрмын мен баллер ордабасы ордабасы прям ордабасыдан басқа вариант жоқ сияқты егер кс та болса бірақ ас шиза да бар ғой ол да ордабасы по иееуі ордабасы ойнайды иә вот келесісі райм райм жаңағы қандай команда еді жаңа сендер ақжайық ақжайық қой райым ақжайыққа идеально келеді мхмбір андай үлкен әйелдері бар команда бар ііі мынау соңғысы ерболат құдайбергено ерболат құдайбергенов бұл примерно бір қайратта ойнайтын сияқты ғой иә айра мен қазақпын деп жүрмін немесе yeah, кстати yeah. қайратқа қалай относитесь қайратқа қайратқа мен жақсы, жақсы <айтмыз>. қайратты қайратты өтіп өтіп қазір маған қайратты отношусь өмірімде бір он рет футбол көрген шығармын оның бір жетеуін қайраттікін көргенм жоқ қайраттың бір рет ақтөбеден жестко қадалып қалған кезде барғанмын қашан қадалып қалғапеды бұрын шығар ол иә осыдан бір бес алты жыл бұрын иә он жеті он сегізде ма ансағанға сұрақ а жоқ он сегіз он жеті он сегіз примерно ансағанға сұрақ ансаған дели қайда ойнау мүмкін еді деп ойлайсың по сд ойнайды ғой жоқ как будто андай псж да мбаппелермен бүйтіп марселоның жанында угорать еіп просто бүйтіп бүйтіп қалайсың жағдай өзің қалайсың у деп солай или барселонада жк қасында жанында бүйтіп аяғын құшақтапи сондай соларды ғана танимын просто қазір кім ойнайтынын білмеймін мен ол жақта сондай бір моңғолияның бір клубында ойнайтын сияқтыилидеп жүгіріп бара жатсың бадеп ал егер моңғолияның жетінші лигасында ойнап айтамын жоқ ойай бер ойнай бер ойнай берейін ба ал егер кста болса зе монгол десең жоқ кста болса примерно қайда ойнау мүмкін едіет мындай командалар сен мақтамай ақ қой и командасын анау мынау геймер легион дейтін сияқты командаларда бүйтіп андай середняк ойнап береді ғой кім киоз бар ғой ко мен айтайыншы симпл дегін команда ойнайтын ойнау керек едіқ симпл деген командада нави болып ойнап береді сол ғой иә е жоқ мажор деген командада нави деген турнирдейн авбыңоыд енді деля брат соңғы сұрақ мен аңсаған қайда ойнау мүмкін едік деген а ол тамаша сұрақ иә аңсаған футбол по идее жақсы ойнайды бұл кажется бір бір қазақстанның бір элитный клубтарының біреуінде ойнайды астанада ойнайтын бір болды түрі онша емес бір болды астанада ойнасам да бәрібір қазақстанға үлесімді қоссам болды ғой иә прикинь сен премия түсіп ғаемпрмер двордағы футбол футболға көтеріліп қалдың бұл ебрат сен криштиану роналдоның жанына қосылайын рахмет брат екеуің бір доп алып алдыңдар да ойнап жүре криштиану роналдоның жанында вторни снсимпл деген команда деп айтты ғой сен сенкришиан роналдо деген квн команд квн команда квн шиырманы жаба салайық иә тамаша і бұл подкаст емес бір тамаша шоу болған сияқты не деген экшн рахмет жігіттер ә, деля келгеніңе рахмет осылай кс жайлы өзіңнің ойыңды айтып күшті настроениеңмен бөліскенің үшін ә, біздің көрермендер білді что кс тан хабар бар екенін футболдан да хабары жоқ екенін иә футболдан да жорда емес екенін ыы ә, рахмет болашақта сені медийный турнирларда кстан болсын футболдан болсын кездестіреміз 19 тоғызыншы апрельден бастап і um, бізде алматыда мфл болады екеуміз әзіл фэмили сапында ойнаймыз Егер де і кстан медийный турнир ұйымдастырамын десеңіздер онда біздің команда бар екі игроктарыңыз бар уже жоқ жоқ кім бүгін бізде қонақта болған деля кур бұл инсайд подкасты сіздердің тұрақты жүргізушілеріңіз мен аңсаған сазирханов және ерік нияз каналға тіркеліңіздер лайк басыңыздар комментарий жазыңыздар келесі шығарылым не жайлы болып жазып кетіңіздер кімді шақырайық соны да жазып кетіңіздер футбол сүйіңіздер өйткені футбол сіздерді алдамайды қыздар сүйіңіздер